Hai Lai Lai Lum, Hai Lai Lum, Hai Lum, Hai Lai. Шалағының ауылы не? Жиналып ап, шал кемпірдің көріңде чандаққаның Хай Лай Лум, Хай Лай Лум, Хай Лай Лум. Айтыс, айтыс, айтыс деп, алпыс қадар таядым. Чал десе де кей жастар, қолымда жоқ таяғым. Бүлкіл дөйді иығым, еске түсіп баяғым. Келгенен соң тойына, еріктен жоқ аярым. Чақымдаса сапалы, күрсіл дөйді аяғым. Шын бағамды менің дайы. Емен едім айтыста, мен сынбаған хайлайым. Хайлайым, хайлым, хайлайым. Мына бізді шалсың деп, ей, кім айтып жүр, шал дегенің бәрлігі келсін маған хайлайым. Хайлайым, хайлым, хайлайым. Бір емеспін екінің, керек шыңға жетуім. Жас алпыста болғанмен 25-ті етігім. Хайлайым, хайлым, хайлайым. Келеді айы, ақын алға, аяқ қолы тұсалып, ақырама хайлайым, хайлайым, хайлым, хайлайым. Сатып-сатып жеріңді айы, қазағым ау, тарлы бар қапты ғой, тағанаңда хайлайым, хайлайым, хайлым, хайлайым. Сепсінетін жерде жоқ, отыратын төрде жоқ, өлсе қайда жатамыз, көзілетін көрде жоқ. Хайлайым, хайлым, хайлайым. Амансың ба, маржан қыз, ей, еш жаны бар. Сағындым ғой өзіңді, кеш жаныма хайлайым, хайлайым, хайлым, хайлайым. Кемпірім, ей, тоңқама, жақын отыр чалыңның пеш жағына хайлайым. Хайлайым, хайлым, хайлайым. Білген жанға маржаным, білмегенге арзаным. Қызыл жарда есіңе, қыз күніңді ал жаным. Жақындасаң пешіме, қақырамын аржағын. Бір-екі күн менімен ойнақ күліп қал жаным. Барған өзің Шымкентке, шешеден тартып шықпыты сабамасын жан жарым. Хайлайым, хайлым, хайлайым. Жұлқындырым қолыма күзір берді. Жүрсін
кетем ғой, қайда жүрсе жалғайтын бөлінгеннен үзілгенді. Ол түстікте жаққанда өріп күлдеп, сол түстікте басып тұр мұз үргенді. Өңірің қарастында жаққан менен көңілім бүгін бізге түзу келді. Көктемнің лебіндей бұл қызыл жарға елінен қызғалдақтың қызымде. Бұл жалға енді маржадо мен бұрсын ба? Қызыл тілмен ет қылсын ба? Сен осы Айнұр менен айтысқанда сезіммен берілушен көп тылсын ба? Отырғызып тұрғызып мазақ етті, найман қыз қулық қылмай тек тұрсын ба? Ақмарал кәрималар қашып кетті, бақсының қасында адам көп тұрсын ба? Жаныма деп қояп кеш жаныма, сол сөзіңді алайын өттірсіңға. Бірер күн ойнап қал дейді сенен басқа, еркек жоқтай қоқиланып тоқтырсың ба? Айтыстан өзің өліп барған кезде күйеуің дейді таяқ лақтырсың ба? Шешеңнен боқтап таяқ жегізеді дейді, мұны әйелдер жақтырсын ба? Пешіңе өртеп сені жіберейін, маржан қыз мұрныңды жырмен бет қылсын ба? Маржан жырмен ұрғанда өтпесін деп өзіңде бөрт күйіп кеп тұрсын ба? Сенікі жай әншейін әңгіме ғой, әйелім жоқта батыр боп тұрсың ба? Жас кезіңде қырғаның шамал еді, қартайғанда қатырамын деп тұрсың. Аяғын жер тепкіле ба, қоқандай ма? Ашып отырсың ғашықпын деп, о жазған жал отбасы отан қайда? Есіңе салайын бір әңгімеңді, айтқан сөз атқан оқтай тақалмай ма? Екінші әйел алып берем деген жаныңдағы Жандарбек отан қайда? Ол бала шешесінен өте алмай ма? Бұл бәле бәйшеден бата алмай ма? Сен сол кезде желпілдеп қалып едің, сол кездегі екпінің мен нақор қайда? Тоқ сөздің тойының түсіндің бе? Айтақ тоқал қайда, тоқал қайда? Сен мені теңе берме Чалабайға, тоқал десе чалмыткен қарамай ма? Өзімде бір тоқалды алдым деген, бірақ оны түсінедім балағайда. Ары бері қарекет қылып едің, басқаша болып шықты бәлалайда. Әзірге жас тоқалдар тиеді екен депутат әкім дейтін дәуағайға. Қытай ма кәріс пе екен ақша болса, тиеді мына байға, ана байға. Бәйбішемді құшақтап бүрісіппін, қара құрттай
жем болған қара қойға. Әселқан апам айтқан бір сөз бар еді, оны айтам алмаңыздар жаман ойға. Біздерді қыдыртатын тоқалдар жоқ, дамбал жайып жатырмыз пара бойға. Балданнан жүрек шығар пеш дегенім, бармайсың байыбына ештеменің. Қыздырғаның көк өзгі көрсеттейін кеште, өлмеме келіп кетшік шеште менің. Жібердау сан сұрадып нарық бізді. Байларға байларға ғана жарып төкті. Ақшасын желге шашқан бай бағылар, зымыран мен айналып жүр алып көкті. Бірі түсіп түрмеге, бірі қашып халықтың қазынасын алып кетті. Реформадан реформа жасап жатқан бір шенеуік көрмейсің жарық бетті. Соның бірі министр саға дейіп білімнің айдынына сарып кетті. Сөңкөзін көтер алмай көп кітаптан балалардың белдері талып кетті. Жүйесіз бағдарлама кесірінен ұстаздардың барлығы арып кетті. Үш тіл білсең шығасың үш баққа деп қауғадай басымызды жарып кетті. Миашып мұғалім мен ата-ананың білімге жүйедегі қалық кетті. Батыстың бұл жүйесі батпа қалса, ұстаздардың барлығын ғарып етті. Жауап берген көрмейсің еш министр, құйрығым мен қарма қаққан балық кетті. Өзсен марқан қалқан, күйіңді келіп қапсың алқан салқан. Министр болып жатса бұр оқушы лағақты ұстасың ғой сенің арқан. Мектептен келіп тентек шығып жатса, қолан боп түрлігеміз бұлқан талқан. Әй түндік түйнеп бұның не деп түйіп қалсаң, қызғыштап атанасы болған қалқан. Баласы үшін мұғалімді сабылап жүр, желкеңнен шығып жатыр жеген талқан. Келекеміз қосылып зарлан айып, бей чонжар естірмекен елім дарқан. Берейін кезегіңді көсіліп ай, десеңіз мұңдарыңды бүгін сарқан. Мойнынан мұғалімнің түсірмекен, кең тұсау билік салған ұзын арқанына еңі. Ау, арқан бар қыз дегенде Шыңғыз атын. Айтыс қой сұлуларға қылды жақын. Ақмаралда Канимада еркелер ғой, айтқанын айтақынға қылғыз атын. Маған тесіп жақсың орныңнан, тұрғызды деп айнұрдай жұлдыз ақын. Айдақынды орныңнан көтергені, шапа емес қой шапала құрғыз ақын. Сен одан да ерліктің ерлігін айт, асқарыптың тарихқа кіргіз атын. Айдақынның тұрғаны ештең емес, асқарып алталаштау тұрғыз ақынна еге. Шалдың кайфы әйелмен шайды.
айтаса бер, еркектер тоқалдайтсан жайран ғана. Одан да алмайсың ба тоқал ешкі, ішкенің сүт жұтқаның айран болар. Арқанды тыртырғасып жатпайсың ба, тоқалдан көр ешкі пайда болар. Жаласының бір ұшын жаба келді. Алайда айтқаныңның барлығы рас, біздің де жүрегіміз налал енді. Бірақ күнде үш тілді үйретем деп сағадиып сандалтты тәмәм елді. Әліппеді аптаста әдебиеттен азабын алты жасар бала көрді. Сөмкеге сегіз кітап салып берсе, сегіз көз омыртқаға обал енді. Дербезінде кеткені дұрыс болды, арам болда билемей адал енді. Елбасы елдің мұңын түсінген соң, үкімет елімізге жаңа келді. Білімнің де басында күләш сынды, білімді қамқор бүгін дана келді. Әліппені ұзамай оралтамын деген елге керек заң ала келді. Саясатқа ойнайтын солдат емес, білімге балан ойлар ана келді. Қызыл жар тік сай тысқа ел шатыр бүгін. Айтпай бүгін қалады ақын жырын. Шынымен мұна қалып ұмыт батты, ері қырғын атанған ақын олын. Алатаудың суында ярқыраған, еріптің білесіздер ақындығын. Лениннің сарайында көрдіңіздер қазаққа оның қалай жақындығын. Ермактың ескерткішін аптаста деп күл одаққа танытты батырлығын. Қысқасы қызыл жардың мұзбалағы, айтыста арыстандай ақырды олын. Алашты орнынан тік тұрғызып, алашқа сөзін айтты ақылдының. Сол ұлын бүгін еске алып қалық, танытып жатыр міне татулығын. Асқарып аспанына қайта шығып, ерігін қайта туып жатыр бүгін. Ал сенің қыл жақтағаның түрің құрсын. Ғашықпын деп айқайлаған жырың құрсын. Ол иықпен көтерсе елдің жүгін. Сен екі иығыңды жұлып жүрсің. Ол айтыста ананы құрмет десе, сен әлі қызғырғынды қуып жүрсің. Ар жағын айтқызбай-ақ білесің ғой, айтасын өз орынын біліп жүрсің. Ол отызда алашты тік тұрғызса, сен алпыста айнұрға тұрып жүрсің. Осыдан кейін халық ерікпенен айтақынның деңгейлерін ұғып жүрсің. Мен еркін бес баламды ей бағалмаймын, жолымнан бір адассам оңалмаймын. Қырықта қамал бұзған күйеуім бар, пешіңе суып қалған бар алмай. Адамзат бір адасса ей оңалмайды, жігіттер болады ғой солар қайғы.
соң айтқаным ғой, сыйластыққа маржанда алаңдайды. Жан жарың бәйбішеңіз аман болсын, одан артық жұмақты бұл таба алмайды. Отбасы айтылғанда маржан бүгін ел алдында үнсіз боп қала алмайды. Жандарбектей жұлдызды ақын ұлды толғатып 90 тоқал таба алмайды. Ай маржан қыз, көңіліңіз жаз болды ма? Айтқаның айтағанға наз болды ма? Құрсын құрсын деп тегі қарғайсың ғой, еріктің құрғаны аз болды ма? Қадірде өскен еліміз ізгі ананы жолында ізгі ананың із қалады. Жат жұрттық болған ұлсың өрісім деп қазағын төргіздірған қыз баланы. Бабамыз салып кеткен дәстүр шығар, жөн болар айтақынның бұзбағаны. Алайда қызды көрсе қызын ақын, ақынның біреу өдім қыз бағаны. Тоқалды айтып сұрамсың ешкінді, айтып маржанның шағы да тұжалады. Оңтүстікте жадырап жаз келіп тұр, солтүстік мұз құрсанып сызданады. Жақын барып жаныңа жылып дайын, байқалды маржан қыздың мұздағаны. Қосылып сенің жырың менің жырым, ерітіп жіберейік мұзғалана қай. Ақмаржан, аруларда сен дарасың, екпінді дауысың мен жер жарасың. Қызықты айтыс екеміз жасай алсақ, өнердің береді ғой ел бағасын. Әлемге таныс екен ал қыздарым, қазақтың қызым менен ел баласың. Сендей ақ болсын енді нағызда ел, бір еркектің бүтін деген жек жағасын. Қазағың дастарқанға кең жайылған, дастарқаның қазаққа кең жайылған. Көңілің еңдел ел дегенде кең боғасын. Айналдым маған айтқан әзіліңнен, домалақ ана менен тең боласың. Арулар асыл жандар дегеніммен, ішінде асыл маржан сен ғанасың. Тағы да бізге назар е алмай кеттік екен нені біздер. Қызылжар тектілердің отанысың, ығырай бір жан сегіз серіміздер. Ғабитпенен Сәбиттің соңынан да келе жатыр екен ғой ері біздер. Қожа берген шал менен Молдахметтей жыраулардың бұл қалық жолын іздер. Мен жастарға сенемін десе мағжан, сіздер де сол жастарға сеніңіздер. Алайда өлең сүйген біздің қазақ, еріктейін керемет еріңіздер. Ел болған соң туа тұрама ер туғызбай, тағы да бір толғатып көріңіздер. Айтатын қоштасарда ет жырымыз бар, емеймін жылай берер мұңымыз бар. Қызылжарда қазақтар 30% деген сөзді қате деп ұғыңыздар. Де ел жайсаң еді, тарихын түртіп қалсаң ойсап еді. Аю
арқамен тіреп тұрған аман бол қызыл жардың қайсар еді. Ай, көп болды көл көргендер, көріспедік. Сағынып көптен бері өбіспедік. Басымызды қосты ғой ерік марқым, өлімнің өлкесінен өріспедік. Біздің айтыс болып ет ғажап айтыс, өлім айтсақ өріспедік, беріспедік. Айтысты қыздыратын Әсия мен Торғайдан әйел ақын қоныс келіп. Әсетхан Есенқұлдың айтыстары жататын алтын күміс келіш болып. Еліктің айтқандалын монтаждалмай жататын тиландарлар тегіс беріп. Бірімізге біріміз қиянат қып, біреудің несібесін жебіш бедік. Өлім жазып, үш ай бұрын айтысатын ақынмен келіспедік. Бөркіміз қазандай боп қайта тұғын, бір жапырақ қағазды жеңіс көріп. Ардагер ақындарды ардақтандан айтыстан қуып шықпай келіспедік. Солалар соларын маңдай термен суғармаса, бүгінгі айтыс тұрмас еп, жеміс берір бай деген. Тұнығын көр. Бұл таптан еріктейін ұлығын көр. Осы мен енді енді тоқталайын, қырықтағы қалымның қызығын көр. Жақсы. Азырам қасы. Айтысқа бара беріңіздер. Айтақын бұлға қып, қалды орған. Бір ең күштерді сал кетсе, бірінгай ол жетпіс бай. Маржан Ишшанова, Түркістан облысы, бірінгай 10. Тұрай ма?